Қармақшы ауданы Төретам кентінде кәсіпкерлік саласының көкжиегі кеңейіп келеді. Соның арқасында жаңа жұмыс орындары құрылып, тұрғындар еңбекке тартылуда. Жақында ғана отандық нарықта өзіндік орны бар Гелиус компаниясының жанармай құю бекеті ашылып, 21 адам тұрақты жұмысқа орналасқан. Бұл Гелиус компаниясының Төретам кентінде ашылған алғашқы нүктесі. Жанар жағармай құю бекеті Батыс Европа, Батыс Қытай халықаралық автожолының бойында орналасқан. Бекеттің ашылғанына бір жарымай ғана уақыт болған, соған қарамастан өз тұтынушыларын тауып үлгерген. Қазір мұнда жанар жағармай құюмен қатар сервистік қызмет көрсетіледі. Төретам кентінен алғашқы заправкамыз ашылып жатыр. 21 адамдай жұмыс істейді, бәрі местный адамдар, айлығы тұрақты. Күнделікті 500-ден аса клиенттер обслуживать етеміз. Негізгі қызмет көрсетуіміз енді жанармай құю, газ заправка бар, іште кафеміз бар, жолаушылар келіп отырып, тамақтанып, демалып, ары қарай жолдарын жалғастыра берсе болады. Компания өкілі алдағы уақытта тұтынушылар саны артса, жаңа жұмыс орындарын ашамыз. Қазіргі мақсат сервис сапасын арттырып, жүргізушілер мен жолаушыларға лайықты қызмет көрсету дейді. Жалпы Төретам кентінде ешқандай өндіріс орны жоқ. Тұрғындардың дені Байқоңыр қаласындағы ғарыш кешендерінде еңбек етеді. Ал тіркелген кәсіпкерлік субъектілерінің көбісі сауда-саттық саласында жұмыс істейді. Биыл кенттің екі тұрғыны мемлекеттік бағдарлама аясында несие алып, өз кәсібін бастаған. 2022 жылы қаңтар айында бізде бір кәсіпкеріміз жылқы басын көбейтемін деп кредит алды. Екінші кәсіпкеріміз әлеуметтік дүкен ашам деп СПК Байқоңырдан қаржыландырды. Қазіргі таңда жұмыстар жақсы жүріп жатыр. Әлеуметтік дүкеніміз ашылды. Бұған дейін кентте бизнес бастаған азаматтардың басым бөлігі дүкен ашып, сауда-саттықпен айналысса, енді төретамдықтар мал шаруашылығын өрістетуге ынталы. Қазір таңда енді 7 азаматша аграрна кредитная корпорацияға құжаттарын тапсырып қойды, қаралымды. Қасы башуға ниеттеніп, ішінде 4 тұрғын ауыл шаруашылығы бойынша, 2 тұрғын оқу орталығы мен ойын сауық алаңы ашылайын деп жатыр. Бүгінде Төретам кентінде 848 кәсіпкерлік субъектісі тіркелсе, оның 745-і тұрақты түрде жұмыс істеп тұр. Қазір оларда 1235 адам еңбек етуде. Қозыгөр Пешжасыраулы, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.